Денсаулық сақтау министрлігі 21 жасқа толмағандарға энергетикалық сусындар сатуға тыйым салмақшы. Бұл туралы үкімет отырысында денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният айтты. Министрдің пікірінше, балалар арасында темекі тартатындар, вейпті тұрақты шегетіндер, энергетикалық сусындарды тұтынатындар сан артқан. Үкіметке халық денсаулығына қатысты мәселе қаралғанды. Дені саудың жаны сау, алайда медициналық мекемелерге жанына шипа сұрап барғандардың бәрі бірдей қызмет сапасына риза болмайды. Халықтың медициналық көмекке қол жетімділігіне қатысты шағым көп дейді еліміздің бас дәрігері. Оның көбі Астана, Алматы қалаларына, Ақмола, Атырау облыстарына тиесілі. Сонымен қатар жыры бітпей қойған міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде де шикілік көп. Бүгінде ел халқының 3,3 миллионы сақтандырылмаған күйінде қалып отыр. Яғни осынша адам тегін қызметтен қағылған. Медициналық кадрлар тапшылығы әлі жойылмаған. Бұл көрсеткіш Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Түркістан, батыс Қазақстан облыстарында басым. Елдегі 200 ауылда медициналық мекеме мүлдем жоқ. Яғни осынша ауылдың халқы ауырып қалған жағдайда дәрігерге жүгіне алмайды. Мұны бас дәрігер Ажар Кинаяттың өзі мойындап отыр. Үшінші медициналық объектілердің инфрақұрылымы әлі де жеткіліксіз. Бүгінде 200-ден астам ауылдық елді мекендерде медициналық объектілер жоқ. Ғимараттардың тозуы 56%, медициналық техника мен жарақтандыру 50%-ді құрайды. Тағы бір проблема балалар арасында зиянды әдеттерге әуес болу өршіп барады. Елімізде ересек тұрғындардың 21% темекі тартады, балалардың 20%-ында артық дене салмағы бар, соның ішінде 6% семіздіктен зардап шегеді. 11 мен 15 жастағы жасөспірімдердің 10% вейпті тұрақты түрде шегеді. Энергетикалық және тәтті сусындарды ішуі 17,5% құрап отыр. Министрлік 21 жасқа толмағандарға энергетикалық сусындар сатуға тыйым салмақшы. Бұл мәжілісте жатқан денсаулық сақтау саласына қатысты заң жобасында қарастырылған. 21 жасқа дейінгі осы энергетикалық сусындарды балаларға, жастарға сатпау жөнінде норма қарастырылып жатыр. Біз денсаулық сақтау министрлігі жанынан бұл норманы құптап отырмыз. Өйткені бұл тікелей адамдардың, жастардың, балалардың денсаулығына байланысты. Министр денсаулық сақтау саласында ауруды ерте анықтау үшін медицина қызметкерлерін ақшалай ынталандыру пилоттық жобасы басталғанын мәлімдеді. Мысалы, учаскелік дәрігер онкологиялық аурудың сондай-ақ туберкулездің әрбір ерте анықталғаны үшін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 17250 теңге мөлшерінде бонус ала алады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.